6 iyul Ostona kuni va garchi ochiq gapirilmasa-da, sobiq prezidentning tug'ilgan kuni bilan bitta sanaga to'g'ri keladigan davlat bayrami. Mamlakatni qariyb 30 yil idora qilgan Nursulton Nazarboyev 2019-yilda hokimiyatni Qosim-Jomart To'qayevga topshirgach, shahar nomi Nursulton deb o'zgartirilgan edi. 2022-yil yanvar voqealaridan so'ng poytaxtga burungi nomi Ostona qaytarildi. Sobiq prezident o'nlab insonlar halok bo'lgan qonli voqealardan keyin nazardan qoldi. Uning qudratli qarindoshlaridan bir qanchasi baland martaba va aktivlardan ayrilishdi. Ayrimlari qamaldi ham. Xo'sh, ostonaliklar bugun 84 yoshga to'lgan prezident haqida qanday fikrdalar? Ularga shu savol bilan murojaat qildik. Bir nechta so'rog'ingiz bor edi. Sizlar uchun Ostona kuni qanday mereka? Azadlik radiosi. Jalpi Ostonaning qay ata o'naydi o'zingizga? Ostonaning Ostona degan ati o'naydi. Бұрын Нұрсұлтан болып өзгерген кезде қандай әсерде болып едіңіз? Ешқандай өзгеріс көрген жоқпын, шын айтсам. Халықтың қалауымен болу керек қой. Астана дедім ба, Астана. Нұрсұлтан деймін, Нұрсұлтан. Негізі ол кісінің де еңбегі бар ба? Нұрсұлтан Назарбаевтың 30 жылдық билеген уақытын енді қазір енді 5-6 жылдан кейін сараптап қарайтын болсаңыз, қандай баға берер едіңіз? Любой адамда погрешность бар ғой енді, негізі. Атақ ол кісінің еңбегі бар. Жайдан жай Астананы көшіру деген оңай емес қой. Вообще. Қазір қоғамда ол кісінің туыстары аса ондай үлкен байлыққа. Осыны ойлап тұрмын осында. Сіз сұрағыңыз көбейіп барады негізі. Осы мен айтып жазбай ақ қойыңыз. Өйткені сіз ешкім андай не болады, ұят болады. Ол кісінің де еңбегі бар, үлкен сіңірген. Осындай үлкен бұрынғы Целиноград, Ақмола даланың төсінде бір 100 мың халқы бар. Қазір 1 миллионнан астық. Қандай әсем қала салынды. Сондықтан ол кісінің еңбегі бар. Бірақ қоғамда ол кісінің туыстарының аса... Мен туыстары туралы ештеңе айта алмаймын, ондай сұрақ маған қоймай ақ қойыңыз. Ертең Астананың туған күні ғой, 6 шілде. Дәл осы күні экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың да туған күні. Сізге бұл Астана күні ме, әлде Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күні? Қандай ассоциация деген? Жоқ, мен үшін енді Астананың туған күні. Ол кісі енді тарихта аты қалған кісі ғой. Ештеңе деп айтуға білмеймін, айтпаймын, жаман да жақсы да. Жалпы барлық мейрам сияқты маған, артық ештеңесі жоқ. Дәл осы күні экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың да туған күні. Ой, оны тек айтты әке. Ау. Айтты оны тек. Неге? Не знаю. Нет, я даже честно сказать не знал, что это как его, да, что у него завтра день рождения, но не знаю. Поздравляем Нұрсұлтана. Қаңтар оқиғасынан кейін Нұрсұлтан Назарбаевқа байланысты біраз сыни пікірлер айтыла бастады. Яғни ол кісінің әулетінің, отбасының, оның ішінде 3 қызының, күйеу балаларының есепсіз байлығы, оны тексеру керек деген қоғамда пікірлер айтылды. Сіздің ше? Ожа, маған білмедім ожа. Маңыз емес. Shaharning sol qirg'og'ida 90-yillarda Nazarboyev tashabbusi bilan poytaxt ko'chirilganidan so'ng paydo bo'lgan va bunyod qilingan qismida shunday fikrlar bildirildi. Endi o'ng qirg'oqqa poytaxtning 1830-yilda asos solinib, o'shandan beri turli davrlarda Ishim, Akmolinsk, Celiноград, Akmola, Ostona, Nursulton va yana qaytadan Ostona nomi bilan tanilgan qismiga o'tamiz. Salomatsizmi? Ertin Ostona kuni qo'y. Сіз үшін бізге бірден береме Астана күнінде? А? Тойламайсыз ба? Жоқ, керек жоқ. Астана күні дәл осы күні экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күні ғой. Оған не дейді? Назарбаевты ұрлап кетті ғой. Оған да туған күн. Әлмен жүрмдіш. Пікір білдіріңіз келмей ма? Келмейді. Назарбаевты да айтпа оны. Оны неге айтасың? Неге? Керек жоқ ол. Түгел ақшаны бәрін ұрлап кетті. Осы қаңтар оқиғасынан кейін қоғамда есепсіз байлыққа кенелген Назарбаевтың туыстарын тергеу керек деген пікір айтылды. Оған не дейсіз сіз? Ана жаққа бар деді ғой, жігіттер айтты ғой, бар ана жаққа. Назарбаевты қолдаймын постоянно, потому что осылай жүргеніміз сол кісінің арқасы деп ойлаймын бірінші. Ол кісінің есепсіз байлығы жайында балаларының, жаңа қыздарының, күйеу балаларының ол жағын білмеймін. Енді бұл шағымпаздық қой, бірақ қойды не істейміз? Мен ойымша билікте отырғандардың көбісін негізі тексеру керек. Назарбаев па, Назарбаев емес па, Тоқаев, любой фамилия болса да бәрін тексеру керек. Неге? Себебі біздің
просто камераны любой жаққа көрсетсеңіз, жолдар бұтшыт, үйлер қиралатыр, адамның түрі осы болды. Кезінде үште жеді, енді білмеймін, ол кісінің жасы келген мақта сонша терге бұны сүйреп болмайды ол. Менше дұрс емес. Қажет емес. Қажет емес. 31 жыл ұстап тұрды ғой, Совет үкіметі құлағаннан кейін. Ол кісінің істеген қызметі өте көп. Біз өте ризамыз. Ал есепсіз байлығын қайдан алды, қалай пайда болды дегенді анықтап білуіміз керек емес пе біз? Жоқ. Байса қазақ байсын. Әркім ол кім, қай президент алсаңыз да ол байлық қолында болғасын жинайды ғой, жасыратын несі бар? Осы үшін норма ма сонда? Ол кісінің істеген еңбегі өте көп Қазақстан үшін. Мен соны бағалаймын. Бай ма, кедей ма, ол маған қызық емес. Маған мерек емес. Олардың қанын сенбейді, елді отырғызып кетті ғой, 30 жыл болды ғой. Бір завод бірдеңеде салған жоқ қой, мысалға. Сөздің ішіне керек. Яғни сіз үшін мерек емес? Мерек емес мен. Астана күні де емес? Жоқ. Назарбаев иқтидорда болған дәуірде хам, хакимиеттен кеткенеден соң хам, шахарның мәркәзі көчелерге ва башқа объектлерге оның намы берілді. Шунақа көче Алматыда хам бар. Мемлекеттің ең кетті шахрыдагі мәркәзі көчелерден бірі сабық президент намы білен аталады. Январ вақиялардан соң жәмиетті бұ кәбі объектлеріні қайта намлаш фұрсаты еткен ақыда гәпірлі башланды. Ну, что сказать, давно пора переименовать эту улицу, потому что все знают об этом, но почему-то молчат. Есте қалған дұрыс, өйткені ол кісінің біраз еңбегі сынды қажет деп ойлаймын. Одан да басқа көшелерді, мысалы, басқа да шаруалар бар, басқа да, мысалы, біздегі проблемаларды шешкен дұрыс деп ойлаймын. Білмеймін, маған бәрі бір. Ауыстыру керек шығар, енді ол кісі қазір өкіметінде кетті ғой. Сол үшін ауыстыру керек шығар. Бәрі ескерткішін бәрін алып жатыр ғой. Соған байланысты алу керек сияқты. Я тоже согласен, чтобы улицу Назарбаева переименовали, но название этой улицы дали бы лучше Кантар, то есть в честь январских событий, да? Мне кажется, так было бы лучше. Но это мое личное мнение. Қала көп келе бермеймін мен, 4-ші жылы бірақ келем. Ауыстыру керек сияқты ма? Қандай атқа мысалы, қандай ат болады? Тоқай атта. Надо переименовать. И вернуть улицу Фурманова. Менің ойымша ауыстыру. Білмеймін, адамдардың барлығы, по идее, уже привыкли же. Зачем менять, если так подумать? Но, с другой стороны, часто меняют. Наверное, лучше поменять. Негізінде Назарбаев болып қала берсе де болады. Ал енді қаңтар қып ауыстырғана да қарсы емеспін. Негізі қаңтар болып ауыстырғанын қалаймын. Назекенді өз басым сыйлаймын мен. Ол кісі көп нәрсе қазаққа еңбегі сіңген кісі ғой ол кісі. Ол кісі үлкен адам ғой, кәдімгі тұлға адам ол кісі. Шыны керек сондай адам. Сол себептен Назекенге наоборот беру керек көше, кәдімгі үлкен көше берді. Тұлға адам ол кісі. Алматы шаһар кеңесі депутаты Еркен Ракишев айтышыча, Назарбаев көчесіні қайта номлаш мәселесі депутатлар тамонидан көтерілген. Бірақ аномастика комиссиясы бірон инсон ісмі берілген көче яки объектлер номыны қонунге көрі 10 йыл давамыда өзгертіріп болмайды дея хулоса бергенеден соң бұ мәселе йопылыпты. Мен мысалда өзім... Мен бұ мәселені мәслихат сессиясыда көтерген едім. Лекін афсуски барша оша қонунны рукач қылыпты. Бұ жерде юқорының сиёси қарары зарур. Остона сиёси қарар қабыл қылышы. Назарбаев номындағы һәммә көчелер қайта номлансын деп айтышы керек. У бұ иззат икромға арзымайды деген қарар лазым. Бірақ афсуски улар бундай дия алышмайды. Чүнки Назарбаев ва оның хеш ақрабасы бүгін һәм Қазақстанны башқарып келмоқта. O'tgan yili mamlakatda Nazarboyevning ikki haykali ag'darib tashlandi. Uning nomi berilgan Mudofa universiteti qayta nomlandi. Deyarli bir paytda sobiq prezidentning kitobi nashr etildi. Nazarboyevning o'zi ommaga juda kam ko'rinish berdi. To'ng'ich qizi Dariqa bilan birga Ostona klubi yig'ilishida ishtirok etdi. Kichik ukasi Bolat vafot etganida ehson oshi qilib berdi. O'shanda u o'z shaniga qaratilgan tanqidlarga shunday javob bergan edi. Men ishtimidan qamoq qo'yman. Meni hech nima ranjitmaydi, hech narsa jonimga tegmaydi, hech bir so'z menga og'ir botmaydi. Chunki bu bizning avlod muammosi emas, balki tarix muammosidir. Shuning uchun ham barcha gap-so'zlarni juda xotirjamlik bilan qabul qilaman. Salda turdi, uning barini qarayman.
Nazarboyevga xos maqom taqdim etgan birinchi prezident to'g'risidagi qonun bekor qilinganidan so'ng u qator unvon va lavozimlardan ayrildi. Ammo konstitutsiyaga muvofiq sobiq prezident o'laroq hanuz qator imtiyozlardan foydalanmoqda. Nazarboyev shuningdek bir qancha mahalliy va xalqaro tashkilotlarning faxriy raisi hisoblanadi. Uning nomi qo'yilgan aksar obyektlar hamon qayta nomlanmagan. Ozodlik surishtiruviga ko'ra, sobiq prezident o'z nomiga rasmiylashtirilgan fondlar orqali qariyb 20 ta korxona va shirkatlarga egalik qilmoqda. Uning bir necha yaqin qarindoshi hanuz mamlakatning eng badavlat odamlari sirasiga kiradi. Окончание следствия суда.